Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін бізде қазіргі қазақ тілі және оқыту әдістемесі калиграфия сабағы. Сіздермен оқытушы Макеева Кәмшат Мәулетқызы. Сабағымыздың тақырыбы бастауыш сыныпта лексиканы оқыту әдістемесі. Бүгінгі сабақтың білімді бағалау жүйесі төмендегідей. Яғни, сабаққа қатысу 1 балл, белсенділігі 1 балл, өзін-өзі тексеру сұрақтары 1 балл, және де сабақ бойынша өз пікірін айтуы, үй тапсырмасын орындауы 1-1 балмен бағаланатын болады. Алдымен, біз өткен сабақты еске түсіріп, сұрақтарға жауап беріп көрейік. Осы сұрақтар төңірегінде сұрақтарымызға ойланып көрейік. Бұл, яғни бірінші сұрақ, жиынтық бағалау дегеніміз не? Екінші сұрақ, қалыптастырушы бағалау дегеніміз не? Және де үшінші сұрақ, критериалды бағалаудың маңызы. Осы сұрақтарға жауап бере отырып, өткен сабақты еске түсіріп, осы сұрақтар төңірегінде ойланып көрейік. Жиынтық бағалауда біз қалай бағалаймыз балаларды? Қалыптастырушы бағалауда қалай бағалаймыз? Міне осы сұрақтар төңірегінде. Бұл біздің өткен сабағымыздың тақырыбы болған. Жақсы. Өткен сабағымызды еске түсіріп алсақ, онда бүгінгі сабақтың мақсатымен танысайық. Бүгін сабақтың мақсаты бастауыш сыныпта лексиканы оқытудың жолдары, оқыту үдерісі туралы мәлімет алу. Жаңа сабағымызға көшпес бұрын лексика саласы туралы ой қозғап көрейік. Лексика саласы нені зерттейді, балалар? Екінші сұрақ, сөз мағыналарын зерттейтін сала. Үшінші, эвфемизм, дисфемизм туралы айтыңыз, және оның айырмашылығы неде? Лексика саласы балалар нені зерттеуші еді бізде? Бұл біз өткен сабақтарымызда барлығын өткенбіз. Ауыспалы мағынаны, тура мағынаны, сөз мағынасын, жаңа сөздер, көнерген сөздер, термин сөздер, көп мағыналы сөздер, синонимдер, антонимдер, амонимдер, осының барлығын лексика саласы зерттейді екен. Еше, біз лексиканы есімізге түсірдік, тағы да осы жайлы қосымша мәліметтерді аудионұсқадан тыңдап көрейік, назар аударыңыздар. Өзіне ғана тән жеке мағынасы. Сол арқылы біз заттарды бір-бірінен ажырата аламыз. Мысалы, аспан, жер, жел, бұлт. Бірақ сөздер әрқашан тура мағынада айтыла бермейді. Сөздің тура мағынасының негізінде туып, өрбіген, жалпы, көпшілікке түсінікті ауыспалы мағыналарда болады. Мысалы, көз. Бірінші мағынасы адамның, жан-жануардың көру мүшесі. Екінші мағынасы күннің көзі. Бұлақтың көзі. Сондай ақ сөз екі немесе одан да көп мағынаны білдіруі мүмкін. Бұны қазақ тілінде көп мағыналы сөз дейміз. Көп мағыналы сөздер бір негізден таралады да бір сөз табына қатысты болады. Мысалы, бас деген сөздің 7 мағынасы бар. Осы көп мағыналы сөзге ұқсас лексиканың тағы бір түрі бар. Ол амоним сөздер. Бірақ екеуін шатастыруға болмайды. Амонимдер мағыналары жағынан бір-бірінен соншалықты алшақ болатын да кейде бір сөз табына, кейде әр басқа сөз табына да қатысты болып тараланып тұрады. Осындай бір келке дыбысталып айтылатын, бірақ мағынасы басқа сөздер тобын амоним дейміз. Ал мағыналары бір-біріне жақын, бірақ әртүрлі дыбысталып айтылатын сөздер тобын синоним дейміз. Мәселен, ас, тамақ, дәм, тағам, ауқат деген сөздер бір-біріне синоним сөздер болып табылады. Ал мағыналары бір-біріне қарама-қарсы болып келетін сөздерді антонимдер дейміз. Мысалы, үлкен, кіші, суық, жылы, ескі, жаңа, қатты, жұмсақ, немесе жомарт, сарай.
Қазақ халқында ескі әдет ғұрып бойынша келіндеріне қайын жұртындағы үлкен болсын, кіші болсын туыстарының атын атауға тыйым салынған. Бұл үрдіс қазір де бар. Сондықтан келіндер әркімнің жақындық жолына, мінез құлқына лайықты шырайлым, еркежан, мырза жігіт, өре жігіт сияқты ат қойған. Осындай халықтың наным сенімі мен салт дәстүріне байланысты атын тура айтуға тыйым салынған сөздер табу деп аталады. Ескі наным бойынша табиғаттағы адамға зиян келтіретін жыртқыш аңдар мен қорқынышты құбылыстардың жұқпалы індеттердің атын атауға сондай ақ тыйым салынған. Кейде бір нәрсенің не құбылыстың атын тікелей айту дөрекілеу істі, көңілге жағымсыз тиетінін байқалады. Мұндай жағдайда олар басқа сыпайы жағымды сөздермен ауыстырылып айтылады. Осындай ойды сыпайы жағымды етіп жеткізу мақсатында қолданылатын сөздер эвфемизмдер деп аталады. Мағынасы жағынан сондай ақ эвфемизмге қарама қарсы сөздер де болады. Олар кеміту, қорлау, іске жаратпау ұғымын тудырады. Мұндай адамның эмоциялық жағымсыз көңіл күйі мен ішкі мәдениетінің төмендігі салдарынан қолданылатын дөрекі әдепсіз сөздерді эвфемизмдер дейміз. Мысалы қырт, қыртпа. Лексикология саласының тоқталып өтетін тағы бір түрі бар. Ол тұрақты тіркестер, немесе фразеологизмдер. Бірнеше сөздің тіркесімен жасалғанымен бір ғана мағынаны білдіретін тіркестерді фразеологизмдер дейміз. Мысалы, тасбауыр, мейірімсіз, ит терісінің басына қаптады, балағаттады, қыздың жиған жүгіндей, көркем, әсем. Қоғамның дамуымен қатар тіліміздегі қолданыстан шығып қалатын сөздер де болады. Мұндай халықтың тұрмыс тіршілігіне, салт сана, әдет ғұрпына қарай әр дәуірде өзгеріп, басқа сөздермен ауысып отырған сөздерді архаизмдер дейміз. Мысалы, патша, уәзір, қызнаскер, тупы, сәукеле. Тіліміздің сөздік қорына жаңадан енген сөздер де болады. Оларды жаңа сөздер дейміз. Мысалы, жолсерік, саяжай, қағаз, ермексаз, жылыжай, орам жапырақ. Лексика саласының тағы бір түрі бар. Ол диалект сөздер. Диалект сөздер белгілі бір жердегі тұрғындардың сөйлеу тілінде ғана қолданылады. Ол жалпы халықты көп есептелмейді, себебі олардың әдеби тілден баламалары болады. Мысалы, әдеби тілдегі тәртіп сөзі Орал облысында нұсқау, бұйрық деген мағынада қолданылады. Шалбар сөзі Алматы, Шығыс Қазақстанда сын деп айтылады. Қабырға сөзі Ақтөбе облысында жар дегенді білдіреді. Сол сияқты біздің бәрімізге бірдей түсінікті бола бермейтін белгілі бір кәсіппен шұғылданатын адамдар ғана қолданатын сөздер болады. Ол кәсіби немесе термин сөздер деп аталады. Мәселен, пышқы – ол араның бір түрі. Шербек – үлкен ара. Ыңғыр – ағаш оятын құрал. Жарғы – үлгіжі, литерба тағы басқалар. Міне, балалар, біз лексиканы есімізге түсірдік, зерттейтін салалармен таныстық. Біз бұған дейін де өткенбіз, бірақ біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы осы лексиканы өзіміздің білетінімізді бастауыш сыныпта қалай оқытуымыз керек. Міне осы жайында біраз қандай әдіс тәсілдерді қолдансақ дұрыс болады, қалай оқытсақ дұрыс болады, сол жайында сөз қозғап көреміз. Лексиканы тіліміздегі жалпы сөздердің жиынтығы деп түсіндіре салсақ, оқушылар лексикалық талдау кезінде жаттығу үстінде шатасады да сабақтың негізгі мақсаты орындалмайды. Мұғалімдер көп жағдайда оқулықты өздері тірек етеді. Онысы дұрыс та. Алайда оқулық оқушы үшін жазылғанын, онда мұғалім үшін көп нәрсенің жасырын сыр болып қалып қоятыны әр кезде есте сақтау керек. Яғни бұл жерде мұғалімдер тағы да қосымша мәліметтер, қосымша ізденіс жұмыстарын жасау керек. Егер мұғалім оқулықтағыны ғана білсе, оқушыға берер білімнің түпкі мақсатын, одан шығар нәтижені өзге мағынадан жақсы ажырата білу керек. Яғни қосымша ізденіс жұмысы міндетті түрде мұғалімде болуы керек. Лексиканың лингвистикалық негізінде толық түсіну қиын болады. Сондықтан оқушыларға лексикалық мағына дегенді әр түрлі мысалдармен саналы түсіндіру арқылы ғана оны грамматикалық мағынадан ажырататын болады. Мысалы, дейін, шейін, бөрі, сияқты деген бұлшылаулар. Осыларды кітап, қар, аяз, жел, жаңбыр сияқты сөздерді салыстырып, оқушылардың өзіне мағыналарын түсіндір десек, бұл жерде кітап, қар, аяз деген сөздердің ғана лексикалық мағынасын түсіндіре алады.
Ал шылаулардың лексикалық мағынасы жоқтығына өздерінің де осы жерде көзі жетеді. Ары, оқушыларға сөз және оның мағынасын туралы түсініп бергенде, олардың әр түрлі мағынасы контекстте сөйлемде ғана ашылатынын, жеке тұрғанда ондай көп мағынасының аңғарыла бермейтінін ескеріп, жаттығу жұмысын контекстпен байланыстыра жүргізу керек. Мысалы, ақиық деген сөздің оқушы бүркіт тұқымдас құс маржасын аңғартатынын контекстсіз түсінсе де, бұл ауыспалы мағынада тағы да қандай мағыналарды беретінін түсіндіріп өту керек, айта кету керек. Мысалы, ауыспалы мағынада ошар шамайтын, шалдықпайтын адам деген мәнін оға бермейді. Сол үшін бұл жерде басқа да мағыналарын қосымша түсіндіре кету керек. Көл сөзінің теңізден кіші суды аңғартатынын біледі. Көл дегеніміз, көл деген кезде олардың көз алдына елестеп, көл деген қандай мағына беретінін біледі. Ал бірақ та ол тағы да басқа мағынада, ауыспалы мағынада көп, мол дегенді біреу білсе, біреу білмей жатыр. Сол себепті бұл жерде оны да қосымша мәлімет ретінде айта кетуіміз керек. Жобалар, ары қарай. Мысалы, 4-ші сыныптың қазақ тілінде 44-ші жаттығудағы Абайдың өлең сөздің патшасы сөз сарасы деген өлеңі берілген. Осы өлеңінде сөз өнеріне қойылатын талаптарды анықтау оқушыларға оңай тимейді. Өлең бойынша ең алдымен ауыспалы мағыналы сөздер, ол яғни сөз патшасы, сөз сарасы деген сияқты. Сонда осы жерде сара деген сөз мағынасына көңіл бөлу керек. Тілге жеңіл, жылы тию, жұмыр келу, бөтен сөз, іші алтын, сырты күміс, осының барлығы ауыспалы мағына. Сөз жақсы деп анықтап, бастапқы мағынасын айтып, бере салса болғаны. Яғни бұның бастапқы мағынасы қандай, ауыспалы мағынада қандай мағына білдіріп тұр. Осының барлығын айтып берсеңіздер, оқушыларға түсінікті болады. Ары қарай, сөздің тура және ауыспалы мағынасын түсіндіргенде, сөйлеп оқушыларды шаршатып алмас үшін, оқушылардың өзін қатыстыра отырып, әңгімелеген дұрыс. Оқушыларды әуел бастап топқа бөліп қойған жөн. Сонда әр оқушы қай топта екенін күні бұрын біліп, дайын отырады. Бір топтағы оқушылар ал екінші топтағы оқушылар сол емін-еркін қарым-қатынасқа түсе алатын, яғни тіркес құрай алатын сөздерді айтады. Және де бұл топқа бөлген кезде оқушыларда жарыс, алдыға шығу деген сезімдер ояна бастайды. Яғни бәсекелестік пайда болады, сонда кішкене балалардың сабаққа деген қызығушылығы оянады. Келесі 41-ші жаттығуда ес, зерек, ойлау тәрізді абстрактілі ұғымдардың мағынасын білгізу үшін беріліп отыр бұл жаттығу. Бұл жаттығуда сөздердің мағынасын түсіндірмелі сөздіктен қарап анықтаған жөн. Мұнымен қоса Абайдың 31-ші қара сөзі бұл сөздердің мағынасын түсінуге көмегін тигізеді. Бұл жерде алдын ала сіздер жаңағы Абайдың 31-ші қара сөзді тұтастай немесе абзацтарға бөліп жазып, оны кабинетке көрнекілік ретінде іліп қойса да болады алдын ала. Міне осындай әдістерді қолдануға болады. Және де 49-ші жаттығуда Ғабит Мүсіреповтың сөзі берілген. Бұл жаттығулар барлығы балалар 4-ші сыныптың қазақ тілінде берілген жаттығулар. Сол жаттығулардан мысалдар алып көріп отырмыз, иә, біз. Ғабит Мүсіреповтың сөзі берілген. Ондағы мақсат ауыспалы мағыналы сөздерді тапқызу ғана емес, ойдың биіктігі, адами сезім деген тіркестердің мағынасын ұғындыру. Үнемі биікке ұмтылу, жоғары мұраттарды мақсат ету, ешкімнің табанының астында қалмау, жазушының өзіне де замандастарына да өкшелес болуын мен кейінгі ұрпаққа да бағыттап айтқан ұлы арман екені белгілі. Осы мәліметтерді түсіндіріп айтып кеткен жөн. 20-ші жаттығуда берілген Тоқпановтың мәтінінде ауыспалы мағынада жұмсалған сөз тіркестерін оқушылардың бәрі бірдей таба алмауы мүмкін. Мысалға, сіз бұл жерде сөз тіркестерін тап десеңіз ауыспалы мағынадағы, оның барлығы таба алмай жатуы мүмкін. Осы сипаттағы жаттығуды мүмкіндік деңгейінің тапсырмаларын орындай алатын оқушыларға жүктеген дұрыс. Яғни
оқушыларды деңгейге бөліп, орындай алатын балаларға берсеңіздер, бұл тапсырма дұрыс орындалады. Міндетті деңгей үшін ауыспалы мағына түрін құрап, тұрған ұшқын оятқан, қанат бітірген, жүйрік, шебер, қоңыр, шоқ тастап сөздерінің астын сызып беріп, қандай сөздермен тіркесіп құрап тұрғанын тапқызуда жеткілікті. Яғни бұл екінші деңгей. Деңгей-деңгейге бөліп, деңгейге сай әртүрлі тапсырма беруімізге болады осы жаттығу бойынша. Және де осы тіркестерді оқушы лексикасына енгізу үшін біз бағанда айтқан сабақтың сөздік дәптерлерін бастатсаңыздар дұрыс болады. Сол сөздік дәптерге немесе арнаулы дәптерге жазып жүруін қадағалау қажет. Сонда ғана жай жаттығу көлемінде ұмытылып қалып қоймайды. Сол арнаулы дәптерге осы сөздік жұмыстарын жинаған ауыспалы мағынадағы сөздерді жазып жүргізуін қадағалап, осы жерде де жарыс ұйымдастырып жіберіп, кімнің сөздігінде қандай сөздер көп екен, қандай сөздердің анықтамасын жақсы жазған, немесе ұқыпты, әдемі жазған деген сияқты бағалау тәсілдерін қойып жүріп, бағалау жүйесін жазып жіберіп, осы бойынша жарыс. Енді міне біз қысқаша мәлімет алдық, тағы да толықтырып өздеріңіз оқып жатасыздар. Енді сабағымызды қорытындылайтын болсақ, сұрақтарға жауап іздеп көрейік. Лексикография ғылымын нені зерттейді? Қандай оқыту әдістерін білесіз? Табу сөздері, оған қандай сөздер жатады? Және де инсерт кестесін толтырыңыз. Сіз бұған дейін не білдіңіз? Осы лексика саласы бойынша көп мәлімет білетінбіз, балалар бола жайында. Және де бүгін не білдіңіз қосымша? Және болашақта осы оқыту әдістемесі бойынша не білдіңіз келеді? Не осы төңірегінде, осы сұрақтар төңірегінде ойланып, инсерт кестесін толтырыңыз. Және егер тапсырма, қазақ тілін оқытудың принциптері туралы жазыңыз. Келесі семантикалық картамен жұмыс, бұл картаны толтырамыз. Мына сол жақ бағанда берілген лексикалық сөздердің қандай сөздерге жататынын тауып, тиісті бағанға плюс белгілерін қойып шығамыз. Келесі сәйкестендіріңіз дейді. Лексика саласын сәйкестендіріңіз. Лексикология дегеніміз не? Синусология, этимология, фразеология дегендеріміз не? Екінші бағаннан осы бағанға сәйкес келетін жауаптарды тауып, сәйкестендіріп жазамыз. Келесі тапсырма сөз жұмбақты шешеміз. Және де бүгін сіз балалар мынандай сұраққа жауаптарды да беріп көріңізші. Сіз лексиканы қалай оқытар едіңіз? Өз ойыңызды білдіріңіз. Сіз болашақта мұғалім болдыңыз. Сол кезде сіз өзіңіз лексиканы балаларға қалай жеткізер едіңіз, қалай оқытар едіңіз, осы жайында ойланып көріңіз. Және де қосымша ақпарат көздері берілді сіздерге. Осы ақпарат көздері арқылы қосымша мәліметтер тауып, сол жерден тағы да қарауларыңызға болады. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.